Облыстық әкімдікте өңірлік үйлестіру кеңесінің отырысы өтті. Барлығы жиында 4 жоба қарастырылды. Солардың 3-еуі кеңес мүшелерінің қолдауын тапты. Кәсіпкерлердің жобаларымен арна тілшілерге танысып қайтты. Бұл үйлестіру кеңесінің жыл басынан бергі осымен екінші жиыны. Кеңес мүшелерінің назарына құрылыс және қайта өңдеу саласына қатысты жобалар ұсынылып отыр. Бірінші отырысында 7 жоба қаралып, 3-7 миллиард теңгеге инвестиция болатын болды. Ал бүгінгі отырысқа 4 жоба қарастырылады. Ең алдымен Герман Мазурдың мал азығын дайындайтын және май соғатын зауыты жөніндегі жобасы қаралды. Оның құны 607 миллион теңгеден астам соманы құрайды. Жоба қуаттылығы 18 мың тонна мал азығын, 1800 тонна тағамдық өсімдік майы және 700 тонна техникалық майды шығаруға қауқарлы. Зауытты 2017 жылы іске қосу көзделген. Қазір кәсіпорын ашу үшін Мамлют қаласында 4 гектар жер қоймалық орындайын. Қондырғылар да бар. Жоба мақұлданса, 51 адам 2 ауылға 1 күрек таппақ. Кәсіпкердің бұл ойы қолдау тапты. Облыс әкімі Ерік Сұлтанов бизнесменге бастаған істі уақытылы аяқтап, мемлекет қолдауын барынша пайдалану қажеттігін айтты. Сіз мұнда өз жобаңызды таныстырып, мемлекет тарапынан қолдау алу үшін келдіңіз. Көмек көрсетілетін болады. Ең бастысы уақытты созбау қажет. Жобаның алғашқы кезеңін осы жылдың шілдесіне дейін жүзеге асыру керек. Қалғаны келесі жылға қалсын. Ал керамикалық кірпіш өндірісі жөндегі жоба кеңес мүшелерінің көңілінен шықпады. Сондықтан кәсіпкерге оны толықтырып қайтасыну қажеттігі айтылды. Автокөлік доңғалақтарын қайта өңдеу және жылу тиімді блоктар өндірісін кеңейтуге қатысты 2 жоба мақұлданды. Кейін өңір жетекшісі кәсіпкерлердің мемлекет қолдауы жайлы әлі толық ақпараттандырылмағанын алға тартты. Бұл бағытта тиісті ведомство басшылары мен бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне жағдайды түзету қажет деді. Яғни бизнесмендерге арналған бағдарламаларды көптеп насихаттаған абзал. Мағжан Ахмадина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.